is there anyone in this room who would like to have a better memory? Сонымен, мұнда отырғандарыңыздың ішінде есте сақтау қабілетін жақсартқысы келетіндер бар ма? Better being able to remember things. Okay, that's nearly half of you. Барлығын есте сақтағысы келетіндер, жарайды, жартыңызға тамам екен. And are there maybe people in this room who would like to have better concentration, better being able to focus on your job and not get distracted all the time? Ал енді араңызда бір нәрсеге зейін қоюды жақсартқысы келетіндер бар ма? Жұмысыңызға зейін қойып, басқа заттарға көңіліңіз ауып кетпейтіндей. It's even more people. Well, I can tell you. Бұдан да көп адамдар қол көтерді. If these things don't work the way you want them to, it may have to do with stress. Ал бұндай мәселелер туындап жатса, бұның барлығы күйзеліспен байланысты деп айта аламын. And luckily there are things you can do to improve it. Және қуанышқа орай бұл мәселелерді шешудің жолдары бар. I'm trained as a neurobiologist and I work as a science journalist. So you can't say I know a thing or two about this precious organ. Мен нейрология ғылымын оқыдым және ғылыми тілші болып жұмыс жасаймын, сондықтан мына бағалы орган жайлы біраз хабарым бар. But there can be quite a gap between knowing a lot about the brain and actually being good to it, I learned. Бірақ бір зат туралы жақсы білу мен ол білімді іс жүзінде қолданудың үлкен айырмашылығы бар. When I started off as a science journalist 20 years ago, I was so eager to show the world that I could do it. 20 жыл бұрын енді ғылыми тілші болып жұмыс жасап бастағанымда өз қабілетімді әлемге паш етуге асық болған едім. I took on every assignment I could have. I interviewed every hotshot around. Мен алдыма шыққан барлық жұмысты қолға алдым және барлық мамандармен сұхбаттастым. I worked till way past midnight and I had to get up early because I had 2 little kids and a hardworking husband. Мен түнімен жұмыс жасап ерте тұруға мәжбүр болдым. Өйткені мен 2 бала шағам болды және бір еңбекқор күйеуім де болды. All sorts of challenges and no time to think. Және сол сияқты үлкен қиындықтар болды. Тіпті ойлауға да уақыт болмады. Now we all know where that leads to, right? Бұның бәрі қайда алып келе жатқанын біліп жатқан шығарсыздар. I couldn't believe it, but I had a burnout. Мен тіпті сене алмадым, бірақ еш нәрсеге күш қуатым қалмады. And it felt my brain had just given up on me. Мен миым өз орнында емес сияқты күшін күн кештім. I wasn't able to plan anymore. I couldn't decide from a large to-do list what to do first, what to do next. Мен тіпті күнделікті жоспар да құра алмай қалдым. Бір жоспар тізімлеп, нені бірінші, кейін немен айналысатынымды шеше алмай жүрдім. I couldn't concentrate on my work. I couldn't remember anything and my emotions were all over the place. Мен жұмысыма зейін қоя алмадым, есте сақтау қабілетім де төмендеді. Эмоциямды да қолда ұстай алмай, ойым сан-саққа кетті. Mainly low. Көбіне төменге. And as a science journalist and as a brain scientist, I knew that chronic stress is devastating for your brain. Нейрология ғылымының маманы ретінде мен күйзелістің неге алып миыма қандай зардап жеткізетінін білдім. It gets marinated in a toxic cocktail of stress hormones and it affects 2 areas in particular. Күйзеліс гормондары барлығы араласып, ашып уға айналады да, мидың негізгі 2 бөлігіне зардап тигізеді. The first area is the frontal lobe, and I brought a human brain model here. It sits in your head like this. Бұл негізінен мына бөлік, мидың мына бөлігіне әсер етеді. Мен өзіммен ми моделін алып келдім. Бұл мида былай орналасқан. And this frontal lobe, we use this to do exactly all those things I just mentioned. Мына мидың алдыңғы бөлігі негізі жалпы жаңағы айтып кеткен қызметтерді атқарады. To set a goal, to make a plan, to decide what to do first, what to do next.
яғни жоспар құру, іс-әрекеттердің ретін анықтау үшін қызмет етеді. It's the scene of your working memory. You use it to focus on your job. Бұл қысқа мерзімдегі жадыңыздың қызметтерін атқарады, өз жұмысқа зейін қоюға көмектеседі. And it keeps your emotions under control. Және өз эмоцияңды қолға алуға қызмет етеді. And the second vulnerable part is the hippocampus. It's on either side of the brain. Келесі өте сезімтал бөлік бұл гиппокампус. Ол мидың екі жақ бөлігінен негізінен орта бөлігінде. More in the middle. Орта бөлігінде орналасқан. And this is the core of our memory. Және бұл жадымыздың өзегі болып табылады. Now, why are these two areas so sensitive to stress? Неге бұл екі аймақ күйзеліске сезімтал болып келеді? That's because stress hormones, high stress hormone levels, literally make these cells in these areas shrink. Өйткені күйзеліс осы екі аймақтағы ми жасушаларының зақымдалуына алып келеді. You see a brain cell here of a rat. This is the cell body, and you see all those long extensions, those branches and twigs. Мұнда көріп отырғанымыздай қызыл нейронның өсінділері, мұндағы бағаналы бұтақтар барлығы. And they reach out to other neurons. They make contact with each other. Басқа нейрондарға ұмтылып, бір-бірімен байланыс орнатады. So they form a network. Бұлардың барлығы желі құрайды. And in rats and in people who are chronically stressed, you see that these branches disappear. The contacts break down. They just dissolve. Күйзеліспен қиналатын егеуқұйрықтар мен адамдардың бақыласақ, олардың миында осы байланыстар мен өсінділердің жойылып, зақымдалып жатқанын байқаймыз. And the network just doesn't work as well anymore. Енді желі бұрынғыдай жақсы қызмет атқармайды. So that's bad news, right? But бұл жамандықтың белгісі, солай емес пе? Luckily, brain science has revealed many things you can do to counteract this. Қуанышымызға орай, нейрология ғылымы бізге бұл мәселелерді шешудің бірнеше жолдарын көрсетті. And I discovered that when I dove into the literature and in search for ways to improve the brain, мен ғылыми зерттеулерді шолып, миды жақсартудың жолын іздегенде, and I'll share with you the four most important ones. Ондағы 4 маңызды жолын ұсынамын. By far, the best thing you can do for your brain is be physically active. Сіз миыңызға жақсартудың бірден бір жолы бұл дене шынықтыру. Now we all know that being physically active is good for you, right? But there can be quite a gap between knowing this and actually doing it. Дене шынықтырудың бізге пайдасын бәріміз білетін шығармыз, бірақ оны білу мен шын мәнінде істеудің үлкен айырмашылығы бар. Yeah. But when we're working out, it's not just good because your heart starts pumping and you get oxygen to your brain. Бұл жүгіргенде, дене шынықтырғанда тек жүрегіңнің жылдамдығы көбейіп, миға оттек бару ғана емес. While you're being physically active, your brain actually makes a growth factor that stimulates the outgrowth of these branches. Негізінде бұл іс-әрекет мидың өсінділердің ары қарай дамуына, қайта қалыптасуына ықпалын тигізеді. They grow out again, they reestablish contact. Ол қайтадан қалпына келіп, байланыстар қайта орнатады. Maybe even new cells are formed. Мүмкін жаңа да нейрондар пайда болуы мүмкін. So while you are working out, you're not just working on a gorgeous body, but you're also working on a gorgeous mind. Сондықтан сіз дене шынықтырумен айналыссаңыз, тек мүсінді денеден дене қалыптастырып қана қоймай,
ойыңыздың ұшқырлығын дамытасыз. And you don't have to run a marathon if that's not your thing. Сіз ұнатпасаңыз, марафон жүгірудің қажеті жоқ. Because research shows that already people who just walk briskly for 3 times a week, 45 minutes a day, a week, a period, 3 times a week, 45 minutes, their hippocampus is already bigger in size than people who only do stretching exercises. Себебі зерттеушілердің айтуы бойынша тек аптасына 3 рет 45 минуттан жүгіргендердің жай созылу, керілу жаттығуларын істегендерге қарағанда гиппокампусы үлкенірек екенін көрсетті. So I used to decide to first get that deadline and then go to the gym, maybe later, maybe next week. Ол кездерде мен жұмыстардың барлығын бітіргеннен кейін ғана жаттығу залына баратынмын, мүмкін келесі апта, мүмкін одан да кейін. But I don't do that anymore. I now first go to the gym and then get the deadline. Енді бұлай жасамаймын. Мен бірінші залға барамын, сосын барып жұмыстармен айналысамын. The second very important thing you can do for your brain is sleep well. Екінші ми денсаулығы үшін жасайтын ең маңызды нәрселердің бірі ұйқыны қандыру. Now I'd like to see your hands. Who of you has slept 8 hours last night? Қолдарыңызды көтеріңіздерші. Кім өткен түнде 8 сағат ұйықтады? 8 hours. Well, you're doing quite okay. I think it's 40%. Я, бұл жақсы көрсеткіш. Біздің 40% пайызымыз. There can be quite a gap between knowing that sleep is good for you and actually do it. Бұл ұйқының сізге маңыздылығын білу мен оның шынында да істеудің үлкен айырмашылығы бар. But I can tell you, and you may know already, that sleep loss is a chronic stressor for your brain as well. Сіздің бұдан да білетініңізге сенімдімін, бірақ ұйқысыздық бұл күйзеліске алып келетіндердің бірі болып табылады. Already after one night without sleep, you know that your concentration is bad, your memory is worse. Тек бір түн ұйқысыздықтан кейін сіз есте сақтау қабілетіңіз төмендейді, зейін қоя алмай қаласыз. You're more irritable. Тым ашуланшақ болып кетесіз. So that's only after one night of sleep. This area behind your forehead starts malfunctioning. Тек бір түн ұйықтамағанның кесірінен сіздің миыңыздың алдыңғы бөлігі дұрыс қызмет атқармай қалады. Let alone after many nights of too little sleep. While we sleep, our brain reorganizes itself. Ми егер ұзақ уақыт бойы аз ұйықтағанның кесірінен болады. Негізі ми ұйықтағанда өзін қайта ретке келтіруге тырысады. The good connections are strengthened, the bad connections are taken out. Жақсы байланыстар нығайтылады және жаман байланыстар жойылып. And it washes itself clean from waste products, so we really need that for a good working brain. Яғни барлық қажет емес нәрсені жойып, өзін тазартып, мидың жақсы қызмет атқару үшін өте маңызды болып табылады. Now I told you I worked till way past midnight, but I don't do that anymore. Мен алдын түні бойы жұмыс істейтін едім, енді бұлай істемеймін. I make sure I get my 8 hours of sleep. Мен 8 сағат ұйықтауыма қатты көңіл бөлемін. And it's really difficult for me because I'm a night owl and I like to stay up late, but маған бұл өте қиынға соғады, себебі мен түнгі үкімін, түнге кешірек жатқанын ұнатамын. Whenever I miss an hour or two, I make sure I make up for it the next night. Егер 1-2 сағат аз ұйықтайтын болсаң, келесі түнде оны қайта
қалпына келтіруге тырысамын. Of course, your brain then also needs good building blocks, food. And doing food research is very difficult. It's very hard to pinpoint which specific vitamin or mineral is good for your brain. Келесі нәрсе бұл тамақ. Өйткені ми өзіне құрылым элементтерді қажет етеді. Бірақ тамақ зерттеуге өте қиын ғылым. But for an entire eating pattern, it's perfectly clear. Бірақ жалпы тамақ туралы білім барлығы түсінікті деп ойлаймын. People who eat a Mediterranean diet have a better brain for a longer time with Mediterranean диетасын ұстайтындар негізінен есте сақтау қабілеті мен жақсы болып зейін қоюы да жоғарырақ болады. The better memory and better concentration. Now, what is that, a Mediterranean diet? It sounds like it's all pizza and pasta, maybe. Сіз ойлап отырғандарыңыз пицца мен паста болар шамасы. Maybe you hope that, but that's not the case. Сіз бұны естігіңіз келіп тұрған шығар, бірақ олай емес. It's large amounts of fruits and vegetables, that's the basis, and you see fish here lying. Бұл диетаның негізі көкөністер мен жемістерді өте көп тұтыну. Мұнда балықты да көріп тұрсыз. It's very important because it provides omega-3 fatty acids. Бұл өте маңызды себебі мұнда омега-3 пайдалы майы бар. These are essential building blocks for our brain. Өйткені бұл миға өте қажет құрылым элементтері болып табылады. We cannot make them ourselves. Бұны өзіміз өндіре алмаймыз. Well, you see some other proteins and grains, and you also see these healthy fats, olive oil and nuts. Сіз мұнда бұдан да басқа пайдалы майларды, мұнда зәйтүн майы мен дәндерді көріп отырсыз. And in some studies, these seem to be the two secret ingredients that keep your brain healthy for. Кейбір зерттеулер бойынша бұлар миды жақсартудың негізгі ингредиенттері болып табылады. For a long time. Just saying. Maybe some eagle eyes in the room have spotted a bottle of red wine. Сіздерде мұндай бола ма білмеймін, бірақ кейде өткір көздеріңіз бір шараптың бөтелкелерін көріп қалады. I don't know if you saw that. I hid it here behind the label. Мына жазбашаның астында тұр. No, it's not good for you. Жоқ, бұл миыңызға жақсы емес. I'm sorry, not for your brain at least. Кем дегенде миыңыз үшін өте зиян. Then there's a fourth thing you can do for your brain. Енді келесі төртінші зат миыңыз үшін жасауға болатын. And that is meditate. Бұл медитация. And this is maybe even a harder area to do research on, but there's an increasing pile of scientific papers that show that daily meditation can have beneficial effects on your focus and your attention. Бұл жайлы зерттеу жұмыстары бұдан да күрделі, бірақ зерттеу жұмыстары көбеюде. Бұны күнделікті күнтізбеңізге кіргізсеңіз болады. And in a basic way, you can look at meditation as a training of your attention. Негізінде бұны зейін қоюдың жаттықтыру ретінде қолдансаңыз болады. You sit with your eyes closed and you focus on your breath. Сіз көзіңізді жұмып, өзіңіздің тынысыңызға көңіл бөліп зейін қоясыз. And then your mind wanders off to something you have to do, and you put it back on your breath. Миыңыз, ақылыңыз басқа жаққа кетіп бара жатса, қайтадан
деміңізге назар аударасыз. And it happens again. In this way you train your attention. Солай сіз өзіңіздің назар аударуыңызды, назарыңызды жаттықтырасыз. And also your flexibility, your emotion control. Сіздің қайта It seems that many of these functions of the area behind your forehead are strengthened by meditation training. Бұлар айту бойынша бұл медитация сіздің алдыңғы бөлік миыңыздың байланыстарын нығайтады. So you can try it if you like, build it into your routine in the morning or. Егер қаласаңыз, оны күндегі азанда таңертең немесе ұйқыға кетерде қайталап жаттықтырып отырсаңыз болады. Just before you go to bed, and you can start with 5 minutes a day and see how it goes. Немесе кем дегенде 5 минут жаттығып, кейін нәтижесін көрсеңіз болады. I do it every day, and in times that I don't, I really miss it. Мен күнде істеп тұрамын, кейде жасамасам өте сағынамын. So with these 4 adjustments in your life, you can really counteract the devastating effect of chronic stress. Бұл 4 жол сізге күйзелістің миға әсерін тоқтатып, миыңызға жақсы ықпал етуге көмектеседі. And make your brain resilient to it. Миыңызды күйзеліске төзімдірек етеді. I built these into my routines ever since my burnout, and I must say my brain works well again. Мен күйзеліске түскеннен бері осы жаттығуларды істеп жүрмін, және миым қайтадан жақсы жұмыс жасай бастады деп айта аламын. Maybe even better than ever. Мүмкін бұрынғыдан да жақсы шығар. And I know now that it's perfectly fine to work hard and long hours as long as I take good care of my brain. Және онымен қоса мен ұзақ уақыт жұмыс жасап отырып, миыма уайымдамасам болады. So I hope I've made the gap between knowing and doing a little bit smaller for you today. Мен сонымен бір нәрсені білу мен шын мәнінде істеудің арақашықтығын жақсылап көрсеткенмін деп ойлаймын. And I can only ask you, please be good to your brain. Мен сіздерден өтінетінім тек миыңызды күтім жасаңыз, өтінемін. Because it's the crown of who you are. Өйткені бұл тұлғаңыздың басындағы тәж. So treat her like a queen. Сондықтан бұған патшайымдай қараңыздар. Thank you. Рахмет.